Елордада кездесудің соңы махаббатқа ұласқан лирикалық туындының тұсауы кесілді. Атақты жазушы Шыңғыс Айтматовтың бұл шығармасын Қалеке театрының ұжымы сахналады. Қырғыз халқын күллі әлемге танытқан Айтматовтың бұл туындысы 50-ші жылдардың соңында жазылыпты. Атауы «Арманым әселім» деп аталады. Орта Азияның талай театры сахналаған шығарманың атауы сан мәрте өзгерсе де, мән мағынасы сол қалпында. Күні кешеге дейін Алматы театрында көрермен назарына ұсынылып келген спектакль жаңартылды. Түрленген туындыға декорациялық және драматургиялық өзгерістер енгізілді. Енді күтілер нәтиже көп. Бұл спектакль бүгінгі күнде көрерменді театрға қайтадан шақыратын, қайтадан жинайтын, көрермен өзі сүйіп баратын, іздеп жүріп көретін спектакль болады деген үміттемін. Өйткені бұның артында үлкен Айтматовтың философиясы жатыр, Айтматовтың үлкен сезімдері жатыр. Сонымен қатар бұндағы музыкалық көркемдеу несі, бұл енді композитор қырғыздың әдемі аршысы дейді, Бекбөрбиевтің шығармалары бар. Спектакльдің басты кейіпкерлері Ильяс пен Әсел, тағдырлары тоғысқан жастар отбасын құрады. Бала сүйет. Ильястың ешқандай дүниесі жоқ, есесіне ескірген көлігі бар. Күй жоқ болғанымен жүрегінде сезімі болды. Бірақ бір ғана ағаттық әрекет олардың өміріне өзгеріс алып келді. Сезім мен намыс сынға түсті. Бастарына бақытсыздық орнаған жандар нені ұқты? Негізі жақсы адам, бірақ менменшілдігі бар. Өзінің өрге көкіректігі бар кейде кішкене. Жалпы өзіме түйгенім, енді мен өзім отбасылы адам болғаннан кейін, әрине өмірде неше түрлі жағдайлар болып жатады ғой. Сондай қисық баспауды үйретті бұл спектакль. Аз уақыттың ішінде қойылды, жалпы ізденісте болдық, ұрысты да естідік. Жұмысына жанымен берілген Ильястың ойға алған идеясы жүзеге аспай қалады. Осылайша ол отбасы бақытының тас талқанын шығарады. Жеңілген мойындағысы келмеген кейіпкер жан жылуын жанұясынан емес, өзгеден іздейді. Сондықтан қойылым айналаңдағы адамдардың қадірін жете түсініп, басыңдағы бағыңды бағалай білуге үндейді. Бұл спектакль халықаралық байқауларда бақ сынамақ. Бүгін қазақ сахнасында көрерменге жол тартқан туындыны күз мезгілінде ала қалпақты ағайын тамашалап, әділ бағасын беретін болады. Камила Мәулен, мәдениетке саяхат, Астана.